Ассаламу алейкум, hұрметli оқушылар. Бүгін біз 5 бесінші класс биология сабақлығынан екінші тема тірі организмлердің қасетлері менен танысып өтеміз бұл тема сіздердің кітабыңыздың төртінші 9-ші бетлерінде жайласқан құрметті оқушылар сабағымыз барысында біз тірі организмлердің қасиеттері болған зат алмасу азықлану дем алу бө'ліп шығару тәсірлену, haрекетлену көбейу, өсу һәм рауажылану хақында айтып өтеміз Түрі организмлерді біз жансыз табиаттан парқыланып олар төмендегі қасетлерге ие болады зат алмасу метаболизм екі түрлі процестің жиындысы яғни бірінші ассимиляция синтез реакциялары мысалы белок биосинтезі һәм фотосинтезді өз ішіне алады бұл жағдайда энергия жұмсалады екінші диссимиляция бөлшеклену реакциясы мысалы ассыңыру системасында белок май углеводлардың өз құрам бөліклеріне шекем бөлшекленуі бұнда энергия пайда болады дем алу көпшілік тірі организмдер кислород арқылы дем алады карбонат ангидридті бөліп шығарады тірі организмлердің құрғақлықта жасаушылары кислородпенен дем алса суда жасаушылары болса суда ерген, ғаз бенен, кислород пенен дем алады оқушылар енді біз тірі организмлердің азықлануына қарай екіге бөлеміз бірінші автотроп азықлану бұнда өз азығын синтезлейтug'un жасыл өсімдіклер әмде айрым бактериялар бұларға мысал бола алады екінші гетеротроф азықлану яғни бұнда таяр азықпенен азықланатығын организмлер бұнда көпшілік бактериялар замарықлар, һәм хайуанларды өз ішіне алады мәселен бұл суретлерге дұқатларыңызды қаратсақ бұнда автотроф өсімдіклердің азықлануы кө'рініп тұрпты. екінші суретте болса бұл гетеретроф яғни haйуonlардың таяр азықпенен азықлануы көрсетіліп тұрыпты оқушылар енді сізлерменен бөліп шығару организм үшін зиянлы болған затларды сыртқа шығару мысалы карбонат ангидрит мочевина әм дұзларды организмнен сыртқа шығарылып жіберледі. және деді қатларыңызды бұл жерде тәсірленуге қаратсақ тірі организмге бір нәрсе нәрсеменен тәсір еттірілгенде қашу қысқару менен жауап береді мысалы бұны кіртікенге бұны қол тигізілгенде домаланып қалуы һәмде ұялшаң мимоза жапырақларына қол тигізілгенде жапырақлардың жұмылып қалуы бұлардың барлығы бұл тәсірленуге мысал бола алады хәрекетлену көпшілік хайуанлар актив болып тез жүру яки жүру ұшу арқалы дұшпандарынан қашады я болмаса азық көп жерге барады міне бұл жерде актив әрекетленудің суреті көрсетілген не үшін олар актив себебі хайуанаттар дүниясы еркін әрекетлене алатығын тірі организмлер болып табылады екінші бұл жерде пассив әрекетлену бұларға өсімдіклерді алсақ болады яғни айға бағар гүлінің құяшқа ұмтылуы яғни бұнда өсімдіклердің гүлінің құяшқа қарай бұрылуын пассив әрекетленуге мысал бола алады екен Көбейу. Түрі организм өзінен нәсіл қалдырады һәмде бұл жыныслы һәм жыныссыз түрде әмелге асырылады жыныссыз көбейу бір организм қатнасында болады ол екіге бөліну бөлшеклену ямаса, споралар жәрдемінде көбеюі һәмде басқа да менен әмелге асырылады жыныслы көбеюде екі организм қатынасады яғни нәсіллік мағлыматларды бір біріменен алмасады жыныслы көбеюде қатынасушы клеткалар Гаметалар деп аталады. өсу әм ravojlanu Әр қандай тірі организм өседі әм раvojланады өсу бұл дөзілісінің сақлаған жағдайда мұғдарынан артуы ал рауажлану сапа жағынан өзгеруі мысалы міне тұқымнан егілген өсімдіклердің үлкейіп баруы яғни олардың өсіп баруы Соның менен бірге өзгеріп пақалары жуанласып жапырақлары жайылады гүлдеп мүуі береді яғни рауажланады міне бұл өсіміліклердің өсуі һәм рауажлануының ізбе ізліктегі суреті көрсетілген бұнда тұқымнан өсімілік өсіп шығады һәм ізбе ізлікте пахаллары жуанласып, һәм жапрақлары жайлады, хам күллейді, күлейді, меуі беруге шеке рауажланып барады. Хүрметлі оқушылар, алған мағлуматларымызды және бір марте бекемде баламыз. Бұның үшін сіздер экранға тұққатларыңызды қаратыңлар. Бұнда берілген сөретте қайсы организм автотроф азықланады қазір ғана айтып өткеніміздей міне бұл екі суретте де гетеротроп автотроп түрде азықлану суреті көрсетілген яғни бұл жерде екінші суретіміз автотроф азықлануға мысал болады себебі автотроф азықланатұғын өсімліклер фотосинтез құяш нұры арқылы фотосинтез процесі болып ол жерде органикалық затлар пайда болады демек органикалық затлар өсімдіклердің азықлану болып табылады Берілген суретте әрекеттің пассив түрін көрсетіңер бұл жерде екі сурет көрсетілген, яғни актив ham пассив суретлер көрсетілген. Бірінші суретте пассив әрекетлену яғни құяшқа айға бағар көлінің бұрылуы әсте ақырлық ақырлықпенен не үшін пассив себебі бұлар еркін халда hәрекетлене алмайды тек қана құяшқа жапырақтары hamде гүлдері ұмтылуы мүмкін демек бұл сұрауымыздың жуабы пассив бірінші сурет ал екінші суретте болса бұлар актив яғни хәрекетленуі актив бұлар жұғыра қашалады, азығына өзері жетіп баралады. демек бұларға хайуандар келеді. демек сұрауымыздың жауабы бірінші сурет енді дыққатларыңызды экранға қаратыңлар хазір ғана айтып өткеніміздей тірі организмдер міне тәсірленген уақытта оған жауап қайтарады мысалы кірпіткенге қандай да бір нәрсемен тәсір көрсеткенімізде домаланып алады ұялшаң мимоза өсімдіктерінің жапырақтары болса қол тигізілген уақытта жапырақтары жұмылып қалады міне бұл тәсірленуге мысал бола алады екен оқушылар өсу һәм рауажлану. Демек, бұл суретте өсу һәм ravojlанудың ізбе ізлігі көрсетілген яғни тұқымнан егілген өсімлік әсте ақырлық пенен бұл жерде пақаллар жуаласып онан кейін гүллейді миулейді ұсылай өсіп рауажылана береді екен құрметті оқушылар бүгінгі темамыз сіздерге түсінікті болған болса үйге тапсырманы дәптерлеріңізге жазып алыңдар метаболизм дегеніміз не қайсы организмдер автотроф ұсылда азықланады гетеротроф азықлану қалай әмелге асады бөліп шығаруда қандай затлар организмнен шығарылып жіберледі? Өсімлік ham hayvonlar сыртқа тәсірге қалай жуап қайтарады? Өсімлік ham hayvonlarning harakеtlari қандай өзгешеліклерге ие ө'су ham rivojlanuды tәрiflеb берің құрметті о'қушылар бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болған болса бүгінгі сабағымыз өз шумағына жетті келесі сабақтарда көріскенше қош сау саламат болыңыз